Түркістан облысының Жүйнек ауылындағы егістік тұтастай қурап кетуі мүмкін. Осылай деп дабыл қаққан диқандар еккен бидай мен жүгерімізге келетін ағын су мүлдем тоқтат деп отыр. Не, сөздерінше коммуна Оранғай арығынан егістіктерге жіберілетін суды бөлуге жауапты маман ауыл әкімімен ымыраласып, қалағанына су беріп, жақтырмағанын тіршілік нәрінен қағып отырады екен. Осылай жалғаса берсе, бірнеше күнде егістік қурап, маңдай теріміз еш кетуі мүмкін дейді диқандар. Сіздер барып суды ашып келулеріңіз керек қой, бидай тұрмайды, жоңышқа тұр суарылмайды. Жүйнек ауылының диқандарын су тапшылығынан егістіктің қурай бастағаны ашындырып отыр. Олар су басындағы маман мен ауыл әкімі тек қалағанына су береді дейді. Сондықтан кей шаруалар бірде бір рет су келмеген алқаптарды тастап кетуге мәжбүр болыпты. Ал қар жұмсап қойған егістік үшін күресеміз деп бекінгендер ағын суға жауаптылардың әрекетінде алалауда бағаны көтеріп сатуда бар дейді. Әрі суды бөлуді әкім басқарады деп топшылайды. 10 литр су береді, 50 литр әкеледі. Жоқ адамдарға одан онда жоқ. Бір адамдар 3-2-3 рет ішеді, бір адамдар бір реттен іше алмайды. Көз қысты, бармақ қыстығы өздерімен өздері су алып, қалаған адамына береді, қалаған адамына бермейді. Сонымен бірден су жоқ деді, азанына түс көргендей болдық. Суды бірден өшіріп тастады, айшай жоқ. Ауыл әкімдігінде сұхбат бермек болған суға жауапты маман кейін сөзінен тайқып төбе көрсетпеді. Ал су мәселесіндегі сұрақтың барлығын бір өзі шешеді делінген әкім суға жауапты маманды халықтың өзі сайлады деді. Әрі суды тек таңдаулыларға береді деген жоққа шығарды. Айтуынша тіршілік нәрі реті мен кезегіне орай барлық диқанға беріледі. Ал шу шығарып жүргендердің түпкі ойында ағын судың тапшылығынан гөрі суға жауапты маманды ауыстыру мүддесі бар болуы мүмкін дейді. Шаруалардың наразылық туындап жатқан себебі 200 гектардай су. Суармалы жерге су жетпеді. Су таратушы Трансу мекемесі 10 күнге су жіберуді тоқтатты. Себебі су деңгейінің тоғынан төмендеуіне байланысты су жинау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Тауға қардың аз түсуі себебінен қоймаларға да су аз келіп жатыр. Сондықтан судың деңгейін көтеру су мекемесі тарапынан жасалынатын мәжбүрлі әрекет деді. 10 күнде су қайта берілсе, су ішпеген егістіктерге жеткізуді қадағалаймыз деп сендірді. Ерлан Қуандық, Информ бюро, Түркістан облысы. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы Информ бюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информ бюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информ бюро, ақиқатын айтайық.